Менің ас үй жиһазын алғым келеді. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Сізге қандай көмегім керек? Сәлеметсіз бе? Маған ас үй жиһазы керек еді. Қандай түс және қандай үлгідегі жиһазды іздеп жүрсіз? Ашық түсті, әдемі, заманауи. Бізде сұр, қоңыр және көк түсті ас үй жиһаздары бар. Мына үлгілерін көрсеңіз болады. Немесе тапсырысқа жасауға болады. Маған сұр түсті ұнап тұр. Бұл қанша тұрады? Бағасы 1 250 000 теңге. Жеңілдік болмай ма? Иә, егер бүгін алсаңыз, 10% жеңілдік бар. Менің сатып алғым келеді. Жеткізу қызметі бар ма? Иә, біз қала бойынша тегін жеткізіп береміз. Өте жақсы. Рахмет. Кассадан төлей аласыз. Рахмет, сау болыңыз.